ұбытыда ең көп кездесетін сұрақтарының бірі. Қараңыздар, трансляция кезеңіндегі инициаторлық кодон. Варианттарына көретін болсақ, УАГ, УАА, УГА, АУГ. Дауыста оқысам, маймылға ұқсайсың, ә? Ал енді осы сұраққа жауап беру үшін мына информацияны білуіміз қажет. Қараңыздар, трансляция бұл ақпараттық РНК-ның ядродан шығып рибосомаға келуі. Үш бөліктен тұрады. Біріншісі инициация, иниц деп жазып қоя салайын. Келесі элонгация, содан кейін терминация, тоқтау. Енді бізде трансляция кезеңіндегі инициаторлық кодон. Инициация деген бастау кезеңі. Бастау және тоқтау кодондарымыз бар. Старт кодон және стоп кодон дейді. Бұл жерде жаттаваңыздар. Бізде старт кодон бұл АУГ, яғни инициаторлық кодон, старт кодон АУГ. Ал УАГ, УАА, УГА, маймыл болай, бұл стоп кодондарымыз. Осы ақпаратты жаттасаңыздар, ОБТ-дан міндетті түрде плюс балл аласыздар.